Ассалаумағалейкум достар. Міне бүгін біз ас үйдің қабырғаларын түзетейін деп жатырмыз. Осы ас үйдің екі қабырғасын цементный штукатуркамен түзетеміз. Неге цементный деп ойласаңыздар, өйткені бұл жерде фартук болады кафельден, керамограниттан. Кафельный клей гипсовый штукатурға жабыспайды. Жабысқанда жабысады, бірақ кейіннен түсіп қалуы мүмкін. Сол үшін біз цементный штукатурка қолданамыз да осы екі қабырғаны цементный штукатуркамен түзетеміз. Фартук тұратын жерін, сосын үстіне гипсовый финишный слой жақпаймыз. Ол үшін бірінші грунтовка жағып аламыз. Сосын ақырын бірте-бірте маяктармен, правиламен штукатурка жасаймыз.